Şetelden gelgen migrantlardı kospağanda, mına turgan Birikken Arap Emirliklerinde şamamen 3 milyon kalk bar görünöt. Bul, eldegi kalk sanı az bolgan sayın, jağdayın jaqsı bola tüsömü degen jaman oyga jetelejtin akparat. Rasmen, Kazakstandagı kalk sanı kazirgidey 19 milyon emes, 5 milyon adam bolganda. Araptarda yastatıp ömür sürüp kete alar ma edik. Jalpı, kalk sanı az bolgan sayın, küngörüs dengeyi jogar bolat degen kanşalıkta şın akparat. Bugün biz demografiyalık ösümnün ekonomika kaserin zerttep köremiz. Негизинен экономикасы шикизатка тәуелді. Мұнай экспорт есебінен өмір сүретін елдерде халық саны аз болады дейді сарапшылар. Егер туу деңгейі экономикалық өсімнен жоғары болса, жан басына шаққандағы жалпы ішкі өнім төмендейтіні белгілі. Тіпті әлеуметтік инфрақұрылым нысандарына деген қажеттілік артады. Оған еліміздегі 2 немесе 3 ауысымды мектептердің көбеюі мен балабақшалардың жетіспеушілігі дәлел. Қазақстан Республикасы оқу ағарту министрлігінің статистика бюросына жолдайтын әкімшілік деректеріне сәйкес, өткен оқу жылында 7550 мектеп балаларға білім берді. Оның ішінде 5210 мектеп 2 ауысымда, ал 169 мектеп 3 ауысымда жұмыс істеді. Жалпы оқу жылында 3,5 миллион бала білім алып шықты. Статистика бойынша 2020 жылдан бастап Қазақстанда бала туу көрсеткіші күрт өскен. 2021 жылы елде 446,5 мың нәресте дүниеге келген. Бұл 2020 жылмен салыстырғанда 4,6% артық. Яғни бір әйелге орта есеппен 3 баладан да көп келеді деген сөз. Айта кету керек, 2021 жылы туған нәрестелердің 28% көп балалы отбасыларда дүниеге келген екен. Мамандар әр төртінші нәрестенің көп балалы отбасында дүниеге келуі кедейліктің өсу деңгейін одан әрі ушықтырады дейді. Бұдан бөлек туу көрсеткіші тым жоғары болған жағдайда жұмыссыздық белең алып, баспана басты мәселеге айналады. Жұмыссыздардың саны өткен жылдармен салыстырған кезде өсіп жатыр. Қазіргі таңда Нұр-Сұлтан қаласы бойынша жұмыс істейтін тіркеуі бар азаматтың саны 4800 азамат құрап тұр. 4800 азаматтың ішінде тұрған жұмыс істейтін азаматтың ішінде 1200 азаматымыз жастар қатарында. Ұлттық статистика бюросының ақпараты бойынша Нұр-Сұлтан қаласында 28 мыңнан астам жұмыс азаматымыз бар. Мектептердегі бала санының көп болуы мен жұмыссыздық деңгейінің артуы демографиялық өсімнің әсерінен деу бір жақты пікір. Себебі қазынаның ортаюына тек халық саны ғана әсер етпейді. Сарапшылар туу көрсеткішінің жоғары болуының артықшылығы да кемшілігі де бар деп отыр. Қысқасы, демографиялық өсімнен қорықпау керек. Демографиялық өсімнің қорқудың қажеті жоқ, қайта бізге демографиялық өсім көрсету керек. Біздің халықтың саны, осы кейбір сарапшылардың менде мәліметтерін қарадым, жоқ дегенде қазіргі жағдайда біздің халықтың саны 30 миллионнан асу керек. Қазір біздің халықтың саны өсетін болса, жұмыс күші біріншіден, екінші жаңағы инфраструктура дамиды, ол жерде отыратын жаңа орындар пайда болады, жаңа жұмыс орындары. Үшінші, жаңа технологияны дамытуға жастарды оқыты, білімді жастардың саны көбейеді деген сөз. Бұл жерде халықтың санының жаңа көп болып кетсе біздің экономикамыз төмендейді деген мәлімет біздің елге мүлде келмейді. Расымен де демографиялық дүмпу әлеуметтік жүктемеге әсер етеді. Яғни мемлекет тарапынан тікелей және жанама түрде әлеуметтік қолдауды арттыру қажеттілігі туындайды. Бір артықшылығы олардың барлығы ертең үлкен еңбек күші ретінде экономикаға серпін береді. Сарапшылар демографиялық және экономикалық өсімнің балансын сақтау үшін алдымен урбанизацияны тоқтату керек деп санайды. Инфрақұрылым мәселесі тек ірі қалаларда ғана емес, шалғай елді мекендерде де шешілуі керектігін айтады. Сонда жоғарыда айтылған жұмыссыздықта үш ауысымды мектептер мен тағы да басқа мәселелер реттелер еді. Қымбат көрермен, енді өзге тақырыптармен жалғастырайық. Бүгін енді халықаралық Wi-Fi күні деп айттық. Жаңа жалпы интернеттің пайдалы тұстары өте көп. Мәселен, желінің арқасында